Қайырлы күн, қымбатты көрермен, эфирде сәті түскен сұхбат хабары. Студияда өздеріңізбен бірге Әсел Бақбергенқызы. Сезімін де, білімін де өлеңмен ұштастыра білген. Қазақ поэзиясындағы қыздар арасында көш бастап тұрған ақын қыз Танагөз Толқынқызы біздің студиямызда қонақта, және де жас ақын Құндыз Жұбаева. Қош келдіңіздер, қош келдіңіз Ақтөбе шаһарына. Жалпы Танагөз ханым, сіздің шығармашылығыңызбен біз жақын таныспыз дей тұрғанмен, сіз өзіңіздің сұхбаттарыңызда мені поэзия әлеміне жетелеген Фариза Оңғарсынова деп айтасыз, иә? Жалпы ол кісі сізді дәл осынау бекзат өнерді несімен елітті? Негізі алғаш поэзияға алып келген Мұқағали деп айтуға болады. Өйткені біз, менің әкем Мұқағалидің өлеңдерін бәрін жатқа оқитын, бізді қолында көтеріп жүрген кезде соны жаңағы өзінің бір әуеніне салып алып Мұқағалидің өлеңдерін жатқа оқитын. Мен алғаш Фариза деген есімді Мұқағалидің музасы ретінде таныдым шын туайтына келген кезде. Бұл кім екен, Мұқағали сонша жақсы көрген, Фариза жан деп өлең шығарған деп миымда сақталып қалды. Кейін мен алғаш өлеңдерімді шығара бастаған кезде, екінші сыныпта ана мектепте тапсырма береді ғой, көктемге арнап жаз деген сияқты, сондай бір жазылған өлеңдерді бір аудандық газетке жіберемін. Сосын аудандық газетте ол өлеңдер сыналады жаңағы. Сосын ол кезде бәрі газет оқитын заман ғой. Ой, сенің өлеңді сынап жатыр екен деп жаңағы адамдар айтып, сосын кейін әкем бірден айтты, мұндайға мән беруге болмайды, ол аудандық газет, сен республикалық журналға жібер өлеңдеріңді деп. Сөйтіп алғаш мен Пионер журналына жібердім өлеңімді 5-ші сыныпта оқып жүргенде. Сөйтіп ол өлең жарқ етіп шыға келді. Аралым дейтін өлең болатын, шөлдегі титтей аралым, қаусаған сенің бойыңа тамшы су қайдан табамын, гауһары сайын даланың, адам болып шықса мен ертең өзің сақтап қалармын деп келетін сондай өлең жолдар 5-ші сыныпта енді. Сосын кейін Фариза апам ана енді бізге бір жаңағы газетке, журналға шығу деген ол кезде оқиға болатын. Енді қазір ондай сезім бар ма жоқ па білмеймін, ол кезде кәдімгі бір үлкен оқиға. Оны бүкіл адамдар, тек қана ауылдың адамдары емес, бүкіл республикадан хаттар келетін. Мен кәдімгі тонналап хаттар, ол жылдар бойы тоқтамайды. Бір рет шықтың газетке, ол жылдар хаттар келеді. Мен сізбен танысайын деп едім, біз сізді Аралға шақырайық деп едік қонаққа. Онда сол кезде сондай еді ғой. Сөйтіп мен Фариза апайын сондай бір, мен бір жеке танитын адам сияқты солай өзімді қабылдадым. Барса мені күтіп алатын сияқты. Сөйтіп сондай қиялмен мен 8-ші сыныпта баламын, интернатта оқыдым мен Алматыда. Қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын мектеп интернат болып, дарынды балаларға арналған. Содан бір күні жаңағы Алматыда көк базардың қасында онда тұтас редакциялар жиынтығы отырады. Ол жерде бәрі сол Жас Алаш, қандай газет, Парасат журналы, Қазақстан әйелдері, Пионер журналы деген сияқты әр этажында отырады. Содан мен Фариза апамды іздеп келемін ғой, не деген жүрек деймін. Сосын хатшы қыз есік алдында отыр, кіремін де жаңағы Фариза апай демеймін, мен Фариза Оңғарсынова келдім дедім. 8-ші сыныптың оқушысы ана басынан аяғына дейін бәрі қарады. Сосын қандай шаруа, мен дейтін, мен айтамын, мен ақын едім, өлең шығарамын деп. Сосын кейін сіз ескертіп бердіңіз ме, айтамын жоқ, қазір мен сұрайын деп кірді. Сосын кейін кірсін деп жатыр деді, кірдім. Сөйтіп таныстық. Сосын кейін мен сені білемін ғой деп жаңағы, енді ол білмеуі де мүмкін, енді баланың көңілін солай айтып тұрған шығар, көтерілсін деп. Сөйтіп ол кісі тағы да бір топтама өлеңдерін жарқ етіп шығарды. Сосын әлі есімде, былай айтқан, сізді мен мектепке кездесуге шақырып келдім деп. Сосын Фариза апай бірден жақтыртқан жоқ, сендер мектептеріңде директор деген болмай ма деп сөйледі. Мен де айтпаймын, директор өзінен мен артық көрген шығар ақынды деп. Сосын күліп жіберді ол кісі, міндетті түрде барамын деп. Сөйтіп алғаш Фариза апайды екінші мектеп интернатына кездесуге алып келдім. Сөйтіп сол интернатта оқитын барлық ақын балалардың өлеңін кейін сол топтама несіне жариялады. Өмір бақи мен ол кісінің моральдық қолдауын сезіндім. Ол әр жақсы өлең жазған сайын жаңағы топтың алдында мерейіңді өсіріп жаңағы былай бас бармағын көрсетін адамдар отырады. Соны жаңағы Танагөз, сенің өлең мынандай деп солай солай шабыт беріп, ана бір соны жаңағыдай әдейі солай істейтін, жаңағы көрсін, жақсы өлең жазсын, басқалар да соған ұмтылсын деген сияқты бір таза ниетін көретінмін. Сосын өзінің жаңағы Фаризаның ақын сіңлілері деген сияқты кештерінен қалдырмайтын, үнемі шақыратын. Қазір қатты сағынамын мен ол кісі жоқ кезде, оны қатты сағынатынымды сезіндім. Өз қатты ауырған кезде де ол кісі көп адамды қабылдаған жоқ.
біз қабарласқан кезде бізді қабылдады. Ең соңғы кездесуіміз сол қатты ауырып жатып үйінде болдық, біз саумалдасыдық сол кісіге. Соңғы рет көрген кезде айтқаны, біз шығып баратқан кезде қоштасып, бүкіл балаларымды біліп отыратын қайсы қай жақта, сонымен кішкентайым нағашыларында екен біліп, Танагөз ана бөлмеге кірді, бір дәу жаңағы себетте жаңа жылдық бір не сыйлықтар оралып дайындалып тұр, соны сенің ана қызыңды бағып жатқан ата-анаңа апарып бер деп. Жоқ апай, рахмет, алмаймын, жоқ, ол менің сенің ата-анаңа деген сыйлығым деп. Солай бер, берді солай, сол соңғы рет көргенім екен. Әр сәт есіме түскен сайын бір керемет сағыныш келіп, айтқан көзіме жас келіп, солай бір ол кісінде бір қазына екен, өйткені қолтығы өте кең еді, жаңағы құшағына барлық ақын сиятын, ешкімді бөліп жармайтын, таланттыны да талантсызды да басты бауырына, өйткені айтатын ол қазақтың сөзін, қаламын ұстаған кез келген адам ол қазақ тіліне қызмет, қазақ поэзиясына қызмет, қазақ ұлтына қызмет деп, осы тілді жетектеп жүргеннің өзі үлкен нәрсе деп айтатын. Сізден үміт күтті, иә? Үміт күтті, жақсы көрді, қадағалады, жаңа сосын кейін қолынан келгенше сондай. Қаз ақынға не керек, ол сені жаңағы газетінде жарияласа, сосын жаңағындай жұрттың алдында мерейіңді өсірсе, одан артық ақынға ешқандай нәрсе, ақынға тек жылы сөз ғана керек. Ол кісі менің өлеңімнің бірде бір жолын өзгертпеді дейді деп айтасыз, иә, сұхбатыңызда. Енді қазір оқып отырсам, өлеңде бала кезде олып-солып тұстар көп болады ғой. Бірақ ешқашан Фариза, мен көп ақындар түзететін жаңағы, Тұрғанбайға кіргенде, ана асылған таудың мойнына, аппақ асылған таудың мойнына аппақ бұлттардан аумаймын деп келетін бір жолымда, таудың мойны бола ма екен? Мен таудың етегі болғанда мойны неге болмайды деп сұрадым. Осындай ешқандай теңеуге, бір түзету, ұйқастарға түзету енгізіп, ешқашан ақыл айтпайтын. Ол сенің жаңағы біліп тұр балаң өлеңдері өзіне жарасады сол жастағы деп қазғалтында жариялайтын, ешқашан өңдеп түзеп қырқып мұртын кескен емес. Сонысымен де мен ол кісіні бағалаймын, өйткені ол сенің өлеңге деген құрмет, сенің болмысыңа, ішкі меніңе, ақындық амбицияларыңа, жаңағы сенің қателіктерің болуына да ол саған рұқсат береді, сондай адам еді. Ол кемеңгерліктің бір түрі да, өйткені ол ақындықты ешкім үйрете алмайды. Өйткені өлең деген ол ұйқас емес. Өлең деген ол біріншіден мінез, өлең деген ішкі болмыс, өлең деген табиғат. Адам қандай табиғат, солай түседі қағазға. Ол бірте-бірте өзі жөнделеді. Ешкім түземей-ақ ол адам. Оқиды ол адамдар, көреді, таниды деген сияқты. Сол тараптан келген кезде мен ол кісіні құрмет тұтамын. Мынау қазақ поэзиясында мінезді қыздардың бірі саналасыз ғой. Жалпы сіздің шығармашылығыңызда, сіздің бағыңызды ашқан қай өлеңдер? Шығармашылықта жеке даралап, мына өлең бағымды ашты, мына өлеңмен мен жарқ еттім деп айта алмаймын. Өйткені мені сол мектеп қабырғасында, мен енді Алматыда оқыдым ғой, қазақ радиосында көп жарнамалады. Енді жаңа қымбат Әбілдина апамыз өте жақсы адам ғой. Сол қазақ радиосы менде халыққа танымал болу мүмкіндігі, мен сол кезде түсіндім. Өйткені мен мектепте, интернатта кішкентай баласың, оқушысың, адамдар іздеп келеді, үлкен кісілер, өзім қатарластар, орта буын іздеп келеді, біз сенімен танысайық деп еді, қолтаңбалайық деп еді деп. Сосын кейін мен қысыламын, ұяламын, қалай қолтаңба деп жаңағы. Бір өлеңге бола емес, мен енді Мұқағали айтушы еді, менің өлең күнделік сияқты. Жеке жеке алып қарасаң, ол өлеңдер ештеңе болмауы мүмкін, бірақ бастан аяғы оқып шықсаң, сен тұтас бір композиция көресің деп. Сол сияқты менің де бір жеке дара мына өлең бағымды ашты деп ешқашан ойлаған емеспін. Сол әр өлеңнен әр кезде көңіл күйім, әр кезде сезімдерім, жылағаным, күлгенім, жабырқағаным, мұңайғаным, немесе жаңағы ыза болған сәттерім, соның бәрі сол әр өлеңде солай жүреді, иә, көрініс табады. Бала кездегі өлеңдер бөлек, мектеп оқушысы болып жүрген кейін студенттік кездегі өлеңдер бөлек, есейе келгендегі өлеңдер бөлек. Көбіне енді менде азаматтық лирикадан көрі махаббат лирикасы өте басым. Махаббат болғаннан кейін ол жас талғамайды, иә, махаббат ол бала кезде де махаббат, жасөспірім кезде де махаббат,
жас кезде де, орта жаста да, қартайғанда да махаббат болады. Адам ешқашан жүректі қартайтпай ұстап тұратын нәрсе. Бұны мен арнай таңдаған жоқ, мен өзі солай болып шықты. Өзі солай жазылатын тақырыбым сол екен сонда. Сондықтан мен бір өлең бағымды аштым деп ойламаймын. Бірақ Танагөз толқын қызы дегенде менің көз алдыма мына әлемге керек ауа, керек қыз, әттең шіркін біз жайғана терек біз. Мені біреу сүйсе деймін жайғана, мені біреу сүйсе деймін себепсіз деген өлең жолдары еріксіз көз алдыма келеді. Дәл осы өлең жолдары сіздің бағыңызды ашқан сияқты мен үшін, иә, бұл өлеңнің тіпті тақырыбы да жоқ. Тақырыбы жоқ, иә. Қалай өмірге келді? Бір арнайы немен өмір келген жоқ, сіз байқасаңыз. Бүкіл адамзат, мейлі ол ақын болсын, мейлі ол құрылысшы болсын, мейлі ол қарапайым мұғалім болсын, кім болсын, барлық адам махаббатқа зәру. Біз бүкіл адамдар сол жаратылысымыз сондай. Бәріміз жыл сөзге зәруміз, махаббатқа зәруміз, жылы пейілге, көңілге зәруміз. Ол даңқтың ең биік шыңына көтерілген адамда, байлықтың ең биік шыңына көтерілген адамда, биліктің ең биік шыңына көтерілген адам, немесе ешқандай шыңға көтерілмеген өз әлемінде жүрген кез келген адам да бәрі махаббатқа зәру. Өз солай жаратылысымыз. Бұнда енді арнайы жазылған жоқ, солай туған өлең. Студенттер арасында кең тарады. Мына әлемге керек ауа, керек күз, әттең шіркін біз жай ғана терекпіз. Мені біреу сүйсе деп ем, жай ғана мені біреу сүйсе деп ем, себепсіз сүйсе деп ем. Қыңыр қисық қалпыммен салыстырмай гауһар күміс алтынмен, сұп суық деп ойлайды екен оны да тым сезімтал, жұбай болар қар кіммен, сүймесе екен ұнатқан соң кескінім, сүймесе екен қажытқанда ескі мұң, сүймесе екен қалмаған соң ешкімі, сүймесе екен және көңіл көтерген соң кешқұрым, күн егерде не болады күлмесе, бәрімізде жан қалмайды күндесе, түнге ғашық адамдарға таң қалма, түнді неге сүйетінін білмесе, құс боп ұшып кетер едім дерексіз, кете алмадым жан секілді керексіз, мен біреуді сүйсем екен жай ғана, мен біреуді сүйсем екен себепсіз. Тамаша. Сіздің өнеріңізге, сіздің шығармашылығыңызға еліктейтін жастар көп. Соның ішінде мына сіздің өнеріңізді бағалайтын жанда қасыңызда отырған сияқты, иә, Құндыз ханым. Жалпы өзіңіздің осы Танагөз ханымның шығармашылығына қандай баға берер едіңіз жас ақын ретінде? Жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Әрине, Танагөз апай жаңа Фариза Оңғарсынованы өзі алдындағы буынды қалай сыйлап құрметтесе, мен де оқушы кезімде Танагөз апайлар біздің алдымыздағы әпкелеріміз, дәл солай біздерге де ыстық өлеңдегі бір шамшырақ сияқты болып жағылып көрініп тұратын. Енді Фариза апайларымыздың көзі қазір жоқ қой. Біздің алдымыздағы буын Танагөз апай сол мені қолдап жүргендіктен де осы хабарды біздің қаламызға келіп қонақ болып жатыр деп ойлаймын. Ол да жастарға деген өзінің ықыласы, ілтипаты, ниеті түсіп тұрған. Бұл да біздің алдымыздағы әпкелеріміздің бірі. Ал Танагөз ақынның шығармашылығына келсек, менде сіз сияқты алғаш өлеңдерін республикалық газеттерден, журналдардан 2000-ші жылдары кешеден бері сөйлесіп жүрміз, 2000-ші жылдары сол таныс екем шығармаларымен өте жоғарғы деңгейде деп айта аламын. Мен бұл кісілердің өлеңдеріне ешқандай сыни көзқараспен қарамаймын, тек қана оқушылық кезде еліктеу болды. Жақсы көрдік, барлық ақындарға тән, жас ақындарға тән бұл кісілерді өзімізге идеал тұттық. Сондықтан да ол кісінің поэзиясы мен бағалайтындай немес өте жоғары деңгейде деп бағалаймыз біз. Сіз де жас ақынсыз ғой, шығармашылығыңызда осы Танагөз ханымның поэзиясына, осы кісінің бағытына бір еліктеу бола ма? Еліктеу дегенде бұл кісі жаңа айтып отыр ғой, махаббатты жырлаймын деп. Біздің қазақ поэзиясында кез келген қыз келіншектердің, ақын қыздардың поэзиясына ол махаббат тақырыбы әлбетте көрініс табады. Сондықтан да кейбір сыни сырттағы көзқарастар ұқсатуы мүмкін өлеңімізді, иірімдерімізді ұқсатуы мүмкін. Толықтай енді көшіріп алмайсың ғой, көшіріп ол жан дүниемізде махаббаттағы ұқсастықтар болуы мүмкін. Сол жағынан өзімді лирикалық, махаббат лирикасы тақырыбынан Танагөз апайдың өлеңдеріне ұқсатамын өзімнің жырларымды. Танагөз ханым, ешқашан өлеңде өтірік айтқан емеспін деп айтасыз ғой бір сөзіңізде. Жалпы замандас ақындардың ішінде
кімнің шығармашылығын бағалайсыз, кімнің шығармашылығына ерекше өзіңіздің пікіріңізді білдіресіз? Жалпы мен өзіміздің аға буынды оқу өстіге, мен бәрін қадағалап оқиым. Өзімнің әріптестерім, қатарластарымды, сосын өзімнен кейінгі жас буынның бәрін қадағалап оқиым. Өте ғажап ақындар өсіп келе жатыр, олар өте көп, әрқайсысын оқыған сайын мен қайран қалам. Олардың бәрі бір-бір әлем. Бірақ мен ойлаймын, біздің замандастарының ішіндегі ең жарық жұлдызы сол Ерлан Жүніс шығар. Өйткені дау тудырмайтын, аға буыннан да, орта буыннан да, жастардан да мен оны мойындамаймын деп айта алмайды ешкім. Сол тараптан біз Ерланды жақсы көреміз. Ерлан тек ол өлеңінде ғана сұлу адам емес, ол расында да шынтуайтында да ішкі әлем, көркем мінез құлықтың иесі, терең білім мен парасаттың иесі. Сол тұрғыдан да шығар, өзі нұрланып жүретін адам ғой енді. Сол тұрғыдан мен ең бірінші Ерлан Жүністі атар едім. Қазір мысалға мен 20 ақынды түсіріп жатырмын. Бұлардың бәрі мен мойындаған ақындар. Қазақстан ұлттық арнасынан, Абай ТВ телеарнасынан беріледі, бұйырса. Және бұл лекті ғана емес, мен тағы да бұл хабар екінші маусымға созылып жатса, тағы да қазақтың өзім таңғалатын ғажайып ақындармен қазақ халқын таныстырсам деп едім. Өйткені Шынтуайтында жастарды насихаттайтын платформа жоқ. Осыдан 8 жыл бұрын поэзия әлемі хабар шыққан, ол жерде мен 50 авторды эфирге шығарған екем. Енді дәл солай 8 жылдан кейін қайтадан жарық көріп отқан осы бағдарламаның мақсаты да сол ел арасындағы таңғажайып ақындар, бірақ өзін халқы әлі танымай жатқан, солар ел алдына жарқырап шықса екен деп сондай мақсатта шығарып жатырмын. Тамаша, сіз жай ақын ғана емес, сіздің аудармаларыңыз да бар. Әндерге де сөз жазғансыз. Жалпы мынау қазақ әндерінің мәтініне қазіргі көңіліңіз тола ма? Шамалы бір талғамсыздау болып көрінбей ме қазіргі мынау соңғы шығып жатқан әндер? Талғамсыз әндер өте көп. Мен енді қазақ музыкасын бірден бір тыңдай алмасам, сол сөзіне бола тыңдай алмаймын, өйткені енді сөздер ана Google аудармашының сәтсіз сөздер жиынтығы ғана сияқты болып кетеді елестейді. Өйткені жаңағы мүмкін жаңа авторға ақша төлегісі келмегендіктен менің себептерін анық білмеймін. Көбіне жаңа өздері сөзін жазып алады, өздері музыкасын жазады, сосын өздері орындайды. Сондай не өте көп. Бірақ енді қазақ музыкасы, қазақ әні ол даму керек қой. Сондықтан мен енді армандаймын жаңағындай өте мықты композиторлар, әндер хит болатын адамдар кәсіби ақындармен жұмыс істесе қандай ғажап болатын еді. Онда расында да бұл үлкен насихат, бұл тілге деген насихат, тілді солай үйреніп алады ғой. Ал қазір қалай тілді үйреніп аласың, қате үйренесің, өйткені ол шын қазақ тілі емес. Сол тарапта мен көп қазақ әндерін тыңдай алмаймын. Сирек тыңдайтын әндерім бар, сөзіне мән беретін. Бірдеме Құрайыш қалай еді? Қазбек Құрайыш деген сондай сирек сөздер, сезімге толы, сосын жаңағы поэзиясы кәдімгі әдемі сондай авторлар болуы мүмкін, сирек соларды тыңдаймын. Қазақ әншілерінің ішінен негізі сөз ол бәрібір әннің жаны ғой. Өйткені егер ол сөз керек жоқ болса, онда музыканы просто айтып жүре бермейді, жай ғана. Оның ішінде сөз болғандықтан ол солай түрленіп адамның жүрегіне жетеді. Енді бұл мүмкін уақыт өте келе осының бәрі кейін қалатын шығар. Жаңағы осындай ұйқастар төрт жаққа қараған, мағынасы жаңағы жан жақта жүрген, мағынасынан айырылып қалған нелер мүмкін уақыт талабына сай бұл да қалып реттелетін шығар деп ойлаймын, бәрі уақыт еншісінде. Осындай талғамсыз әндер қазақ өнерінің, қазақ ән өнерінің құлдырауына әкеліп соқпайды ма? Әрине, ол талғамды құлдыратады, талғамды. Сондықтан негізі шын жанын ашитын адамдар осында тетіктерде отырған, Бах құралдарының жаңағы, телерадионың жаңағы, ән қай жерде насихатталады, соның құлағында отырған адамдар кәдімгі бұл назарда ұстап, ондай әндерді жіберуге болмайды, негізі эфирге жіберуге болмайды. Цензураны біз жек көреміз десек те,
мүлде цензурасы болмайды екен жаңағы. Цензура болғанда мүлде жаңағы қадағалаусыз да болмайды. Әр ақын жаңағы өзің кітабын шығарып алады, әр музыкант өзің жаңағы эфирге шығып кетеді деген сияқты миллиондардың алдына. Еркіндік бар, сол тараптан енді кішкене бұл керек негіз. Қазақ қоғамында ақындардың рөлі қандай? Қазақ қоғамындағы ақындардың рөлі негізі, өз қазақ сондай халық, ақындықтың негізгі миссиясы қоғамның барометрі, осы қоғамның шындығын айту керек, жанып тұрған, кеп тұрған мәселелерін айту керек, және күресу керек, жаңағы күрескерлердің лидерлері болу керек деген түсініп қалыптасқан. Өйткені біз заманда солай да, Исатайдың қасында Махамбет жүреді, Абылайдың қасында Бұқар жырау жүреді деген сияқты, сол сондай түсініп біздің генетикалық фонымызда солай қалыптасқан. Халық соны әлі күтеді. Мысалы, кезінде жаңа 90-да Мұхтар Шаханов пен Олжасты деген сияқты, әлі де жаңағы халықтың жаңағы шешуші, халықтың сөзін айтатын кездерде жаңағы көтерілген замандар болды ғой қазақтың. Сол кезде олар бәрі ақындарын іздейді. Сосын ақындарына өкпелейді. Сендер айттыңдар ма? Неге ол сендер айтпайсыңдар деген сияқты нәрсені күтеді. Ол заңды да мен олардың айтып тұрғандарына 100% қосылам. Ақындар айтушы күш болу керек, күрескер болу керек, қоғамдық жаңағы қоғамның бүкіл жаңағы өзегінде жатқан проблемаларды қалқытып бетіне алып шығып, соны жеткізуші болу керек. Ақындар өз миссиясын өзінің халі жеткенше атқарып жатыр. Сөз айтылады. Бірақ екінші мәселе бар. Сөз жетім. Яғни тыңдалмаған сөз жетім. Ол айтылған сөз орындалу керек қой. Ал ол орындалмағаннан кейін, тыңдайтын құлақ болмағаннан кейін, оны іске асыратын жүйе болмағаннан кейін ақындар айтпай жатқан сияқты болып тұрады. Айтылған істелмегеннен кейін ол айтылмаған сияқты болып тұрады. Ал шынтуай айтында олар енді зембірек алып немесе қылыш алып шықпайды, олар сөзбен ғана айта алады. Ол сөз бүкіл жерде жүр. Ол әлеуметтік желісіне де салады. Оны осындай аузы жеткен жерлерде айтады, иә, бақ құралдар арқылы. Бірақ сол екінші мәселеде өте өкінішті жағдай. Егер ақынның адамзат ауыл, ақынның тілін алған ба адамзат ауыл бір рет деді ғой Жұматай ақын. Сол ақынның тілін алса, біздің заман мүлде басқа болатын еді. Жаңа сұхбатымыздың басында айтып өттіңіз ғой, әкем поэзияға жақын адам болды деп. Есіміңізді де сіздің әкеңіз ырымдап, мынау Мұхтар Шахановтың атақты Танагөз поэмасының құрметіне қойған ғой ырымдап. Жалпы сіз әке арманын орындай алдыңыз ба? Әке арманын, оны әкесінен сұрау керек. Жалпы менің әкем менің өмірімде өте үлкен рөл атқарған адам. Оны ұлы мотиватор деп айтуға болады. Қазір енді әркім әртүрлі коуч, тренингтер өткізеді ғой. Қазір мен ойлап отырсам, менің коучымды, тренерімді, мотиваторымды әкем болған екен. Өйткені ол мен әкемнің айтқанын заң ретінде қабылдадым. Ешқашан оған бір қарсы келу, оның сөзіне дау айту немесе жаңағы келіспеу деген болған емес. Өйткені ол бәрін әке болғаннан кейін әке балағасын шығып бәрін нақ айтады. Қажетін айтады, ол бірден көреді қателіктерді, кемшіліктерді. Ол үнемі маған бағыттап айтып отыратын. Жаңағы ең ақыр аяғында жаңағы күлетін болсын, неге осы көп ақыл айтады. Ана көктем кезінде сүңгі дейміз ғой, мұздың жаңағы қаты сүңгі. Соның астынан жүруге болмайды, төменге түсіп кетсе өліп қаласың деп айтады. Сосын мен айтады, мен соны да айтадым екен деп. Кейіннен қараймын ғой, осы жақында сондай оқиғалар болды ғой, жаңағы төбесінен сүңгі құлап қайтыс болған нән үлкен жаңағы апайлар қайтыс болып кетті. Солай сол кезде сол менде әдет қалыптасып қалған, міндетті түрде сүңгінің қасынан жүрмеймін. Өйткені әкем айтқан, мен алшақ жүремін да. Сондай қарапайым мысалдарға дейін ол соған дейін алаңдап ақыл айтатын. Ол енді жаңағы менің поэзиямды қадағалап отыратын, бәрін оқып отыратын, бағыт бағдар беріп отыратын адам. Сол әр заманда айтатын, ең бірінші қандай ситуацияда, қандай жағдайда да ең бірінші
арың не айтады, ұятың не айтады, соны тыңда деп. Қалғанын Аллаға тапсыр, ол өзірет дейді деп. Сол ұстаным, сіз айтып отырсыз, өжеттік деп, көп жерде жаңағы ер адамдар айталмайтын нәрсені айтасыз деп. Ол өжеттіктен бір мүмкін тәрбиеден де болу мүмкін әкенің. Өйткені ол айтты ғой, сенің арың мен жүрегің не айтты, соны істе, сосын қалғанын Аллаға тапсыр, ол реттейді деп. Кез келген адамның көкірегінде, жүрегінде қорқыныш болады. Мен осыны айтсам, мен басым жабылып кетпей ма деген сияқты сұрақтар ол. Кез келген адамда болады, өйткені ол қорғаныш инстинкттері ғой адамның, мен не айтайын деп жатырмын деген сияқты. Бірақ сол ұстаныммен өмір сүргендіктен мен басқаша өмір сүре алмаймын. Айтатын жерде айтып қаламын. Жұрттар үнсіз қалған жерде міндетті түрде мен сөйлеймін. Үнемі жалғыз қалатын кездер болады. Сосын артынан расында да әкем айтқандай Құдай бәрін реттейді, өз орнына қояды. Олай болса, Таныгөз ханым, енді біздің Ақтөбе шаһарына көп келе бермейсіз. Олай болса, осы сәті түсіп тұрған шығар, сізден қонақ кәде сұрасақ. Өлең оқиын. Қазір енді барлық өлеңдерін жатқа білмеймін, соңғы жазылған бір өлеңдерден бір махаббат тілекесін оқып берейін. Мен сенің сүйгім келді кірпігіңнен, кірпігім ілінген жоқ ілгі күннен, көзің бе, көзің шуақ мекені ғой, кете алмай мөлдіріңде күн кідірген, келді ғой, сүйемін деп өліп айтқым атың әрбір харпін теріп айтқым, жүректің әр дүрсілін теріп айтқым, айта алмай неге соны кері қайттым, мұзтаумын, от ішімді билеткенде, мылқаумын, сөз ішімді күйреткенде, сылтаумын, сен сөйлеуді сиреткенде, шырқауды бәрін кері үйреткенне, сәлем деп жазғым келіп оқталамын, сәлем деп жазуыңа жоқ ба малың, қорғайды мені сеннен күнде солай үндемей сүйу дейтін оққа қарым. Құндыз ханым, сізден де бір қонақ кәде сұрасақ, жас ақындардың атынан, сіздің поэзияңыздан біздің көрермендерімізге тарту болса. Ендеше өзім туған жеріме арналған өлеңімді оқып берейін. Еркежем. Туған жерімде жем өзені ағып жатыр. Беу еркежем, сағынышым ең ыстық, өз кеудемді өзім қалай жеңейін, толқыныңнан, топырағыңнан остап көкірегіме себейін, бітер ме екен бұл сағыныш сонда бір, сен дармансыз тасып ал, көңілімнен көшпей жүрген жорға мұң, шайқалар да басылар. Сен долысың, менің туған анамдай, сен долысың, сағынышым, сары мұң, сен арқылы сонау құттай даламды шексіз сүйдім, сағындым. Беу еркежем, жетер мекен бағаңа, сағыныш ба басылар, сылдырыңа мендік жүрек садаға, сағынта түс тасып ал, мен шыдармын. Таныгөз ханым, енді қазіргі жас ақындарға жаңа өзіңіздің пікіріңізді білдірдіңіз, ол барынша қолдағым келеді деген сияқты. Енді сізде қолдаған кезінде сол Фариза Оңғарсыновалар болды. Енді айтыңызшы, сіздің шығармашылығыңызға берілген ең жоғарғы баға қандай болды? Негізі шығармашылыққа берген ең жоғары баға, көп адамдар ойлайды жаңағы көп марапаттарды, жаңағы дарын сыйлығы бар, әртүрлі сыйлықтар бар ғой, солардың бәрін алған деп ойлайды. Мен шынтып айтында ондай көп сыйлық ала қойған жоқпын. Және жаңағы бір нәрсе анық, кейде бір адамдар болады жаңағы көп сыйлық алған, қағаз толықпаған бір қағазды ашып екінші қағаз бәрі атақ, бірақ ешкім оны танымайды, білмейді, атын бір жерде естіп тұруы мүмкін. Мен үшін ең жоғарғы баға ол адамдардың сенің өлеңіңді кәдімгі адам ретінде шын жақсы көру. Мен барған жерімде міндетті түрде бір адам сенің өлеңіңді оқиды, музыкаңды ең жоқ дегенде бір музыкаңа жазған не танып жатады деген сияқты. Бір шынайы махаббатын көремін. Юна Мористің өлеңі бартын. Менің өлеңдеріме адамдар ақыны тиынмен емес махаббатпен төлейді деп. Бұдан үлкен мәртебе жоқ, өйткені ақша сыйлай алмайтын ләззаттар болады. Адамдардың көзіндегі бір махаббат, сол махаббат сыйлайтын ләззат, ол шексіз нәрсе, ол кәдімгі эйфорияда боласың, ол бір соңынан қуалап жүріп іздейтін адамдар болады. Бір кітабың шықса, сен енді айтасың ғой, иә бір сәт түскенде берермін деп, соны бір
ойдан қырдан сұрап, мұтпай, жаңағы мессенджерге миллион рет жазып, бір айталада кезесуде жүрген жерден қуып барып, сөйтіп алып, құқтамен алып жасатын адамдар болады. Соларға қарап тұрып, өлең бекер жазылмайды екен ғой, оны іздеушісі болады екен ғой. Әр заманда өз бұл поэзия, жазба поэзия оның ішінде бұл ақсүйек өнер. Ол көптің еншісінде емес, өйткені бұл жаңағы массалық топтық өнерге жатпайды. Бұл эстрада емес. Бұл поэзияны оқу үшін сенде ішкі дайындық болу керек. Ішкі білім болу керек, сосын ішкі көркем әлем болу керек. Сондай дайындықпен бұл ақсүйек өнер. Сондықтан бұл шағын топтар болады, поэзияның кәдімгі шынайы жанкүйерлері. Солардың жүрегіне жетудің өзі мен мәртебе санаймын. Ең үлкен баға сол поэзия сүйер қауымның жүрегінде қалу. Мен үшін сол ең үлкен баға деп есептеймін. Тамаша, студиямызға келіп, дәл осылай әсерлі сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіремін. Шығармашылығыңыз шарықтай берсін. Сізге де шығармашылық табыс тілеймін, Құндыз ханым. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.